Кеш жарық тікелей эфирде Көкше ақпарат студияда мен Балауса Жақсыбай, сурдодармада Сем Жомартқызы. Алдымен көретіндеріңіз. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев коронавирус жұқтырған науқастармен телебайланыс арқылы жүздесті. Бұл туралы сәлден соң мен Ерболат Серікбай айтамын. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері тұрғындарды карантин режимін бұзбауға шақыруда. Мен Ердігүл Дәдібасқызы мамандармен бірге рейдке шығып көрдім. Өңірлердің төтенше жағдай кезіндегі ахуалы, азаматтардың қауіпсіздігі мен азық-түлікпен қамтамасыз ету. Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев облыстар мен Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалалар әкімдерімен телефон арқылы осы мәселелер жөнінде сөйлесті. Бірінші кезекте өңірлердегі санитарлық-эпидемиологиялық ахуал, індеттің таралмауына қатысты шаралар талқыланды. Нұр Отан партиясы филиалдары тарапынан көрсетіліп жатқан қолдау да сөз болды. Әкімдер төтенше жағдай кезінде адамдар мен бизнесті демеу шараларын одан әрі жүзеге асыруға дайын екенін айтты. Сондай-ақ оңтүстік өңірлердегі көктемгі егіс науқаны мен солтүстік аймақтардың оған дайындығы, жекелеген облыстарда су тасқынының алдын алу және оның салдарын жою мәселелерде сөз болды. Сондай-ақ коронавирус жұқтырған 12 науқастың жағдайы ауыр, ал біреуінің халі тіпті нашар. Мұны денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов айтты. Бұған қоса 28 дәрігердің осы дертке тап болғанын жеткізді. Олар карантин енгізілген медициналық мекемелерде жұқтырған. Қазір эпидемиологиялық тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ал ел бойынша 13467 адам коронавирус дертіне шалдыққандармен байланыста болған. 13025-і анықталып, олар үй карантиніне алынды. 442 адам шетелге шығып үлгеріпті. Жалпы бұл жаңа вирус өкпе жұмысын төмендететіндіктен жағдайы ауыр науқастар жасанды аппаратқа қосылады. Қазір эпидемиологиялық тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Ал ел бойынша 13467 адам коронавирус дертіне шалдыққандармен байланыста болған. 13025-і анықталып, олар үй карантиніне алынды. 442 адам шетелге шығып үлгеріпті. Жалпы бұл жаңа вирус өкпенің жұмысын төмендететіндіктен жағдайы ауыр науқастар жасанды аппаратқа қосылады. Инфекциялық ауруханаларда жалпы 12 науқас реанимацияда жатыр, интенсивтік бөлімшелерде. Жағдары өте нашар, 8-і қазір жасанды вентиляцияда. Кейбір жағдайда жас азаматтар тіркеледі, бірақтан көбісі осы 60-65 жастың деңгейінде. Дегенмен жағымды жаңалықта жоқ емес. Карантин шаралары күшейгеннен кейін Нұрсұлтан мен Алматыда коронавирус инфекциясының жаппай таралу деңгейі біршама төмендеген. Мәселен, бұған дейін Алматыда күніне вирус жұқтырған 8 адам анықталса, соңғы күндері 2-ден болып тұр. Елжан Біртанов екі шаһардағы карантин шараларының тағы күшейтілетінін айтты. Ал өңірлерде керісінше індетті жұқтырғандар саны өсіп келеді. Сондықтан оларға да біртіндеп карантин енгізу керек, деді министр. Өкінішке орай ауыл жерде аудандық деңгейде де науқастар тіркеленді. Сонымен мен айтатын өзіміздің азаматтарға, ауыл жерде тұратын кейбір азаматтар сенбейді. Осы коронавирустық инфекция бізге жетпейді, біз оны көрмейміз. Бірақтан өкінішке орай шын айту керек, қазіргі күнде өте үлкен қауіп. Осы ауыл жерде де қатты міндетті қажетті карантиндік шараларды пайдалану қажет. Хабарымыз жалғастырамыз. Мемлекеттік деңгейде қабылданған әлеуметтік бағдарламалардың барлығы мерзімде әрі сапалы орындалады. Тіпті қазіргі қиындықтарға қарамастан халықтың тұрмысын арттыруға бағытталған бастамалардың көкжиегі кеңей түспек. Атап айтқанда, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 147 әлеуметтік нысан салу қарастырылған. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев брифингте мәлімдеді. Оның айтуынша, салынатын әлеуметтік нысандардың қатарында тұрғын үй, жатақхана, ауыз сумен қамту, газдандыру, электр қуатын тарту сынды жобалар бар. Сондай-ақ, жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 2500-ға жуық әлеуметтік нысанға жөндеу жасалады. Также будут реконструированы более 2500 социальных объектов. Сонымен қатар, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының 979 нысаны жаңғыртудан өтеді. Аталған бағдарлама бойынша қорыта айтқанда 7000 жоба іске қосылып, нәтижесінде 240 мыңға тарта жұмыс орны ашылады.
Елдік істе еңсе тіктеп бас біріктіретін кез жетті. Мемлекет басшысы әскери міндеттілерді қысқа мерзімдік қызметке жинау туралы жарлық шығарды. Әлемді әбігерге салған вирустан арылу басты талап. Ал ол азаматтардың сақтана отырып, сапалы қолдау көрсетуіне тікелей байланысты. Нысаналы ғыл арнайы жиынға кімдер шақырылатылы туралы баяндап берді. Биылғы әскерге шақырудың жөні бөлек, жаппай жинап жатыр. Бұған дейін өңірлерде қажетіне қарай өткізілетін. Негізгі себеп індетпен күрес. Сосын су тасқынында қауіпі бар. Қысқа қайырсақ, қырсық бір айналдырғанды шыр айналдырмас үшін адами ресурс әзір болуы керек. Әкімдер шақырып өтініш қылған жағдайдың өзінде олар жұмыстан босатпайды, немесе тағы басқа деген түрлі сылтаулармен жаңағы ортақ іске жұмылмауы да ғажап емес. А мынандай жарлықтан кейін президенттің жарлығынан кейін жұмыс берушілер де осы жарлыққа бағынады және осыған қатысты тиісті заңдарға бағына отырып өз қызметкерлерін босатады. Жаңағындай қауіп-қатердің алдын алуға бағытталған шаруаларға жұмылды. Сонымен тәжірибелі мамандар блок бекеттердегі күзетке, айналаны патрульдеуге және санитарлық тазалық жұмысына тартылады. Запастағы офицерлер 60 жас, сержанттар мен жауынгерлер 50 жасқа дейін жарамды. Борышын өтеушілер өзге өңірлерге жіберілмейді. Мерзімі әзірге 3 ай. Созу созбауын әкімдер шешет. Арнайы жиын кезінде жұмыс орнымен лауазымы және жалақысы сақталады. Ал жұмыссыз болса 42500 теңге төленеді. Әскери міндеттілерді жинауды мобилизациямен шатастырмау керек. Мобилизация – это всеобщий перевод. Мобилизация мемлекеттің барлық саласын, ұйымдарды, халықты, әскерлер мен әскери құрылымдарды соғыс жағдайына көшіру деген сөз. Мәселе ол турасында емес. Төтенше жағдай кезінде өз күшін көрсетіп, халыққа көмек беруге бірігу керек. Ондай ұсыныс тілектер көп. Министрлік әскери комиссариатқа еріктілер арасынан әуелі жастарды және созылмалы аурулары жоқ адамдарды шақыруға кеңес берді. Арнайы жиыннан заңға сай мына санаттағы азаматтар босатылады. Қорғаныс, қауіпсіздік саласымен байланысты мемлекеттік органдардағы лауазымды тұлғалар, мемлекеттік, азаматтық және эксперименталды авиация, ішінара ауыл шаруашылығы мен білім саласы мамандары, сондай ақ үш немесе одан да көп баласы кәмелет жасына толмаған отбасы. Шекарамыз бүтін еліміздің іші бейбіт демесек болып жатқан жағдай майдан мен парапар. Дәрігерлеріміз бен құқық қорғаушыларымыз күн түндемде арпалысып жатыр. Бұл кісілерге қазір көмек қажет. Президентіміздің әскерге жарамдыларды арнайы жиындарға шақырту туралы қаулысын толықтай қолдаймын. Сын сағат бір жағынан шыңдайды. Енді бәріне төнген қауіптен жұдырықтай жұмылып құтылудың жолы ашылды. Қолдау таныту әр адамның өз қалауында. Көрші Ресейде дүниені дүр сілкіндіріп, елді дүрліктірген вирус жұқтырғандардың саны 3500-ге жетті. 30 адам қайтыс болды. Сондықтан ел президенті демалыс аптасын мамырдың біріне дейін созуды тапсырды. Осы кезеңде барлық сауда орындары, мейрамханалар, түнгі клубтар, шаштараздар, тіс емханалары, сән салондары жұмыс істемейді. Мемлекеттік дума карантин тәртібін сақтамағандарды жазалау үшін заң жобасын қабылдады. Бұған дейін талапты орындамағандар 80 мың рубль айыппұл төлеуі тиіс болса, енді ол 1 миллион рубльге дейін көтерілді. Сонымен қатар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы да мүмкін. Это ужесточение, о котором мы сегодня говорим, оно сделано не для того, чтобы напугать. Бұл жерде басты мақсат тұрғындарды қорқытып өркіту емес, алдын алу. Үйде отыр деген ескертуімізге ешкім құлақ аспады. Тойды ойлап, қонаққа баруды жалғастырды. Сондықтан осындай қадамға бардық. Карантин тәртібін сақтамау терроризмге баланады. Бұл бап бойынша жазаланғандар амнистияға ілінбейді. 5 жыл қоғамдық жұмысқа жегілуі де мүмкін. Ал облыс бойынша коронавирус дертін жұқтырғандар саны 18-ге жетті. Қазіргі уақытта олардың барлығы арнайы жабдықталған емдеу мекемесінде дәрігерлердің қатаң бақылауында. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев Ақмола облыстық туберкулезге қарсы күрес диспансерінде болды. Онда емделіп жатқан сырқаттармен бейне байланысқа шықты. Айта кету керек, байланыс сырқаттар жатқан ғимараттан тыс жерде өтті. Аймақ басшысы індетпен күресіп жатқан ақ халатты абзал жандарға алғысын жеткізді. Ситуация с пандемией
Қиын сәтте сіздерге барша ақмолалықтардың атынан алғыс айту үшін арнайы келдім. Ең әуелі өздеріңіз сақ болыңыздар. Ел президенті алдыңғы шептегі дәрігерлерге ерекше көңіл бөліп, қажетінше қолдау таныту туралы тапсырма жүктеген болатын. Біз қолдан келген көмекті аямаймыз. Жалақыларыңызға 150 мың теңге көлемде қаражат қосамыз. Қазіргі жағдайда сіздер үшін тұратын баспана, жұмысқа тасымалдайтын техника, азық-түлік мәселесін шешудеміз. Пандемияның ахуалын жақсы білесіздер. Миллиондаған адам ауру жұқтырды. 5 мыңнан астам адам қайтыс болды. Ал біздің аймақта 640 адам бақылауда. Өзіңіздің жұмыс кестеңіздің тығыздығына қарамай, уақыт бөліп, көңіл бөліп, саған үлкен назар аударып, біздің ұжымға келіп отырғаныңызға біз алғысымызды айтамыз. Науқастардың жағдайы қанағаттанарлық, оларға 38 дәрігер екі ауысыммен медициналық көмек көрсетуде. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев коронавирус жұқтырған науқастармен көгілдір экран арқылы тілдесті. Айта кетейік, аймақтағы коронавируспен күресіп жатқан алғашқы шептегі 38 дәрігердің жалақысына 40% үстеме тағайындалған. Бұдан бөлек әрқайсысына 150 мың теңге көлемінде сыйақы беріліпті. Облыс әкімі 15 сәуірде Көкшетауда дәрігерлерге арналған 40 пәтерлі тұрғын үй құрылысының басталатынын жеткізді. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев туберкулезге қарсы күрес диспансерінің ғимаратына жөндеу жұмыстарын жүргізуге қаражат жуық арада бөлінетінін айтты. Туберкулезге қарсы күрес диспансері 163 орынға арналып жабдықталған. Алайда коронавирустың таралу жағдайына байланысты тағы 145 орынға кеңейтілген. Ерболат Серікбай, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Екінші сәуір президент Қасым Жомарт Тоқаев әскери міндеттілерді арнаулы жиынға шақыру туралы жарлыққа қол қойды. Бұл шара карантин жағдайында қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін және мемлекетте төтенше жағдай режимін сақтау үшін қажет. Осылайша мемлекет басшысы ел қалыпты жағдайдағы тұрмысына оралғанға дейін барлық ресурсты мүмкіндігінше пайдаланбақ. Ескерте кетейік, бұл әскери жұмылдыру емес, әр аймақта жыл сайын ұйымдастырылатын тәжірибе. Жарлық көптеген жастардың бастамасына орай енгізілді. Төтенше жағдай кезінде қазақстандық жастар отаны үшін алаңдаушылық білдіріп, қоғамның қауіпсіздігі үшін шепте тұруға әзір екендіктерін жолдап ұсыныс жасады. Жарлыққа сәйкес әскерге міндетті қазақстандықтар медициналық қызметке, соның ішінде дезинфекция шараларын жүргізуге тартылатын болады. Сондай-ақ кей өңірлерде көктемгі су тасқындарының алдын алу шараларына қатыстырылып, бақылау өткізу бекеттеріне жіберіледі. Жұма күні өткен тікелей эфир кезінде қорғаныс министрі жарлық мазмұнын толық түсіндірді. Жарлықтың басты мазмұны әкімдерге әскери міндеттілерді арнайы жиындарға шақыртуға құқық беру. Бұл шараның басты мақсаты халықтың денсаулығы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Әкімдер өңірлік әскерді толық қамтуға міндеттемейді. Ол мерзім мен адам санасына да қатысты. Заңға сәйкес жиындар көп дегенде 3 айға созылуы мүмкін. Алайда нақты уақытты жергілікті органдар реттейді. Олар өз жарлықтары бойынша жасақтау жиынын жинап, оны уақытынан бұрында аяқтай алады. Мысалы, жеке облыстардың әкімдері жиынды қалауы бойынша 10 күн өткіз алады. Қалағандар одан да ұзаққа созалады. Кейбір өңірлерден әскери міндеттілер мүлдем шақыртылмауы мүмкін. Әскери бөлімдер орналасқан аймақтарда әскери құрылымдардың едәуір бөлігі онсыз да белгіленген шараларды толықтай орындап жатыр. Оның біраз бөлігі басқа аймақтарда жұмылдырылған. Елдің жоғарғы әскери саяси басшылығы мемлекеттің қорғаныс қабілеті туралы, сондай-ақ қарулы күштердің жауынгерлік дайындығы туралы ойлайтынын барлығы білуі керек. Сонымен жергілікті әскери комиссариаттар арқылы жергілікті атқарушы органдар шақырту жұмыстарын жүргізеді. Ол үшін әскери есепте тұрған азаматтарға SMS хабарламалар мен арнайы қағаздар жіберіледі. Шақырту кезең-кезеңмен жүргізіледі. Ең алдымен ел үшін көмек көрсетуге ниетті еріктілер тартылады. Қиын сәтте барлық күш-жігер қоғамға қолдау көрсетуге бағытталмақ. В это сложное время для нашей страны, для нашего общества призыв военнообязанных, сбор военнообязанных, он необходим. Ребята, выходите, нам нужно объединяться. Желательно, чтобы молодежь осознала это и помогла своему родному Казахстану, не оставалась в стороне, чтобы все помогали друг другу. Негізі дұрыс деп ойлаймыз, осындай қиын жағдайда халқы көмектесу керек қой. Сондай сан көбейтіп көмекшілердің осылай болу керек деген. Призыву на специальные воинские сборы
барлық қорғаныс істері жөндегі басқармалармен бөлімдерде әскери тіркеуде тұрған әскери міндеттілер шақыртылуға жатады. Олардың саны жергілікті атқарушы органдардың берген өтінімдеріне байланысты жасақталады. Әскери жиынға негізінен еріктілерге басымдық беріледі. Денсаулығы жарамды және шақыртудан босатылмайтындар шақыртылады. Еске сала кетейік, жиынға шақыртылғандар күндіз әскери қызметте болады, кешкісін үйлеріне қайтып оралады. Оларға жалақы да төленеді. Сонымен бірге негізгі жұмыс орны да сақталады. Бердігүл Дадасқызы, Мадина Смағұлова, Рамиль Дүсімов, Тархан Сағын, Көкше аппарат. Карантин режимінің талабы қатаң. Оны бұзған азаматтар заң бойынша жазаға тартылары анық. Алайда бұған жол бермес үшін құқық қорғау саласының мамандары тұрғындарға ақпараттық түсіндіру шараларын жүргізуде. Уважаемые граждане, департамент полиции Акмолинской области предупреждает, что в связи с введением карантинно-ограничительных мер на период действия режима чрезвычайного положения, связанного с пандемией коронавируса, вам необходимо воздержаться от выхода на улицу. Карантин режимін сақтаңыз. Бұл өзіңіздің қауіпсіздігіңіз үшін қажет, дейді тәртіп сақшылары. Осылайша олар тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізу үшін халық арасына шығуда. Основное у нас направление – это предупреждение. Біз тұрғындарды карантин режимін сақтауға шақырамыз. Аса маңызды шаруасы болмаса үйден шықпау қажет. Далаға шыққан жағдайда міндетті түрде маска тағып жүру тиіс. Өзімен бірге антисептикалық құрал алып жүру керек. Адамдар арасында кем дегенде 2 метр арақашықтықты сақтау қажет. Сондай-ақ кәмелеттік жасқа толмаған балалардың үлкен адамдарсыз далада жүруіне рұқсат етілмейді. Карантин режимін бұзған азаматтарға 10 айлық есептік көрсеткіш, яғни 26500 теңге көлемінде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке қамауға алынады. Ал билік өкілі тарапынан жасалған заңды талапқа бағынбаған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 2000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 5 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді. Я болмаса 2 жылға бас бостандығынан айырылады. Әзірге тек ескерту жасалуда, кейін жаза күшіне енеді. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын ұтымды ұйымдастыру үшін 34 жасақ кезекшілікке шығуда. Бұл 150 қызметкер. Одан басқа 4 автокөлік дауыс зорайтқыш құрылғымен хабарландыру таратуда. Тәртіп сақшылары әр автокөлікті тоқтатып жадынама беріп жатыр. Шамамен күнінде 4000-ға жуық азаматқа ақпарат берілуде. Жергілікті тұрғындар полицияның бұл қызметін оң бағалауда. Спасибо нашей милиции. Мынадай қиын қыстау кезеңде күні-түні қарауылға шығып, қауіпсіздікті қамтамасыз етіп жүрген полиция қызметкерлеріне зор алғыс білдіргім келеді. Олардың бұл қамқорлығы ел үшін қымбат. Облыста бүгінге дейін төтенше жағдай режимін бұзуға қатысты 63 әкімшілік құқық бұзушылық іс қозғалған. Оның 23-і Көкшетау қаласында. Ал карантин аумағына рұқсатсыз кіріп шығу бойынша 11 іс қаралған. Құқық бұзғандардың 28-і 15 тәулікке дейін қамауға алынды. 25 азаматқа 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Ердігүл Дәдібасқызы, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Елімізде жарияланған төтенше жағдай уақытында балалардың үлкендерсіз жүруіне тыйым салынған. Үй ауласындағы ойын алаңдарына шығуға да рұқсат жоқ. Полиция қызметкерлері арнайы рейдтер ұйымдастырып, түсіндіру жұмыстарын жалғастыруда. Жұрдағына мұнаткеншектердің маңында балалардың қарасы көбеді, ал бүгін тым-тырыс, барлық ойын алаңдары бос тұр. Балалардың күлкісі үзілмейтін бұл жерлерге әзір шығуға рұқсат жоқ. Әрине, мұның барлығы ең алдымен сол балалардың қауіпсіздігі үшін. Полиция қызметкерлерінің мәліметінше, облыс орталығында кәмелетке жасы толмағандармен жұмыс істейтін 17 инспектор бар. Бұдан бөлек әр аумаққа жауапты инспекторлар балалармен және олардың ата-аналарымен түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Білім бөлімінің өкілдерімен және қамқоршылармен бірге қиын отбасылардың тұрғылықты жерлерінде аралайды. На данный момент в связи с пандемией коронавируса в Акмолинской области введен... Қазіргі уақытта ювеналды полиция қызметкерлері аурудың алдын алумен болдырмау мақсатында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ойын алаңдарына рейд жүргізіп ата-аналармен кездесеміз. Оларға түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Инспекторлардың айтуынша, әзірше ересектерсіз далада жүрген балалардың ата-аналарына айыппұл салынбаған. Егер көшеде не аулада балалар жүрсе, бірден жасөспірімнің ата-анасына хабарласып, оларға түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Ал үйде отырған бүлдіршіндер карантиннің аяқталуын тағатсыздана күтуде. Мақпал Айбабина, Оксана Матасова, Бауыржан Смағұл, Көкше ақпарат. Елімізде жарияланған төтенше жағдай режимі мен облыс аймағында енгізілген карантинге орай барлық емдеу мекемелерінің жұмыс істеу тәртібі өзгерді. Қазірде барлық ауруханалар жоспарлы қызмет көрсетуді уақытша тоқтатты. Ауруханалар тек шұғыл медициналық көмекке зәру жандарды ғана қабылдайды.
Карантинге байланысты бүгінде емханаларда балалар мен ересектерге арналған скринингтер мен екпе шаралары жүргізілмейді. Күндізгі стационарлар жабылды. Сондықтан участке дәрігерлерін үйге шақыртулар бүгінде бірнеше есеге артып отыр. Дүйсенбіден бастап емхананың мобильді тобын ұйымдастырып, бұл іске жұмылдыру көзделуде. Ал карантинге қарамай, дәрігерге көрінем деушілерге емханалардың есігі ашық. Бірақ коронавирус инфекциясы таралуының алдын алу мақсатында емханаларға кірер бетте блок бекеттер орнатылған. Тұмаулатып жүргендермен жөтелі бар және дене қызуы көтерілген науқастарды фельдшер жеке кабинетте қабылдап, қажеттілігіне қарай COVID-19 коронавирус инфекциясына сараптамалар. Қауіпті дерттің алдын алу мақсатында дәрі-дәрмекті тегін алатын қауіпті санаттағы азаматтарға участке медбикелерімен оны үйлеріне жеткізіп беру ұйымдастырылған. Для того, чтобы пациенты из группы высокого риска. Жасы 60-тан асқан пациенттердің емханаға келуін шектеу мақсатында біз тегін берілетін дәрі-дәрмектерді үйге жеткізіп беру қызметін іске қостық. Бұл жұмысты учаске деңгейінде медбикелер жүргізеді. Қауіпті санатқа жататын азаматтарға да тегін дәрілер үйлеріне жеткізіледі. Олардың қатарында балалар мен екі қабатты әйелдер, мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Қазірде емханаға келушілердің қатары күрт төмендеді. Облыстық аурухана дәрігерлерінің қабылдауына жазылған науқастарға бейне байланыс арқылы қашықтықтан кеңес беру жоспарланып отыр. Себебі бүгінде балалар мен ересектерге арналған облыстық және қалалық ауруханалар карантинге жабылды. 16 марта городской больнице введен режим карантина. Наурыздың 16-сы күні біздің қалалық ауруханаға карантин режимі енгізілді. Осыған орай емдеп жатқан науқастарға жақындарының кіруіне тыйым салынған. Сонымен қатар күндізгі стационарға қабылдау және жоспарлы түрде емдеу қызметі уақытша тоқтатылды. Тек шұғыл медициналық көмекке зәру жандарды ғана қабылдаймыз. Бұл азаматтармен біз емдеп жатқан науқастардың қауіпсіздігі үшін қабылданған шара. Дәрігерлер ақмолалықтарды карантин тәртібіне бой ұсынып, қауіпсіздік шараларын қатаң ұстануға шақырады. Бибінұр Амырханқызы, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Облыстық әділет департаментінің мамандары да азаматтарға құқықтық кеңес беру жұмыстарын қашықтан ұйымдастыруда. Яғни өңір тұрғындары қажетті құқықтық кеңестерді онлайн тәртібінде үйде алады. Азаматтардың тиісті құқықтық кеңесті үйінде алу үшін әділет департаменті адвокаттар, нотариустар, заң кеңесшілер мен сот орындаушыларының кестесін әзірлеген. Осы кестеге сәйкес азаматтар мобильдік байланыс арқылы заңнамалық кеңестер ала алады. Интернет ресурстарда әділет департаменті мамандарының байланыс телефондары көрсетілген. Нотариустар мен адвокаттардың және жеке сот орындаушылары мен заң консультанттарының тізімі байланыс телефондарымен мен департамент Джуст Акмола Инстаграм парақшасында және Фейсбук парақшасында жарияланған. Әділет департаментінің мамандары онлайн кеңес алуға хабарласып, адвокат, нотариустар, заң кеңесшілеріне түрлі сұрақтар жолдап жатқан. Өңір тұрғындары көптейді. Айта кетерлігі, қашықтықтан кеңес берудің барлық түрлері тегін ұйымдастырылуда. Мақпал Айбабина, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Үйде болыңыз. Бүгінгі күннің ең басты ұраны осындай. Өйткені вирустан қорғанудың бірден бір жолы ол оқшаулану. Танымал тұлғалар, бейне жазбалар арқылы халықты үйде отырып карантин талабын сақтауға шақыруда. Аталмыш акцияға көкшетаулықтар да үн қосты. Қазіргі кезде әлемде және елімізде үйде болыңыз деген ұран үдеп тұр. Үйде отырудың маңыздылығын қарапайым ғана мысалмен түсіндіріп көрелік. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19 вирусының салмағы басқа вирустармен салыстырғанда әжептәуір ауыр, ұлпа қар секілді. Науқас адам жөтеліп немесе түшкіріп қалғанда вирус ауаға шашырап кез келген заттың бетіне қонуы мүмкін. Мәселен, мына орындықтың үстінде 96 сағат, яғни 4 күн, ал мына металдың үстінде 3 күн бойы жемтігін аңдыған құзғын тәрізді сізді күтіп отырады. Сондай-ақ вирус пластиктің бетінде 5 күн, әйнекте 4 күн тұрады. Тіпті шашыңыз бен киіміңізге жұғып, үйіңізге бірге енуі мүмкін. Сондықтан да үйіңізді дезинфекциялап үйден шықпай отырсаңыз, сізді күте-күте вирус кеуіп қалады. Өзіңіз бен жақындарыңыздың қауіпсіздігі үшін үйде болыңыз. Карантин талаптарын сақтап үйде отыруға көкшетаулықтар да үн қосуда. Тәртіп талаптарына неғұрлым тезірек бойсынсақ, бұл үндетті де жеңіп шығуды жылдамдатамыз. Құдайым осы жаман аурудан баршамызды сақтасын. Жаныңда балалар, жарыңыз, аман боп жанменен малыңыз, жуылып жиі қолыңыз, ағайын үйде болыңыз. Коронавирус бізге айтып келмейді, келіп алса жылап еңіреп, жалынғанға көнбейді. Сабыр сақтап үйден шықпай отырсаң, коронавирус сіздің үйге келмейді, себебі ол сіздің үйді білмейді.
жүдө болайык агайын. Байланды аяк колумуз, жабылды көшө жолумуз. Элимиз үчүн, өзүмүз үчүн агайын иде болуңуз. Ал өңірге белгілі ақын Қуаныш Оспан Италияда пандемиядан қаза болғандардың рухына арнап «Тиамо» балладасын жазды. Сондай жергілікті жасаншылар үйде отырған жерлестеріне онлайн түрде Көкшетау әнін шырқап қолдау танытуда. Арқаның кербес олу Көкшетауы, дамылса солу бетін жуан жауы. Жан жақтан ертелі кеш бұлттар келіп жүреді, біліп кетіп есен сауын, есен сауын. Ердігүл Дәдібасқызы, Дархан Сағын, Алмас Садуақас, Көкше ақпарат. Көкше таудың саясында әрғайсы. Облыстық тарихи өлкетану мұражайы төтенше жағдай кезінде онлайн жобаларымен 3D экскурсия жасап шықты. Осылайша виртуалды мұражайдың есігі барлық интернет қолданушылар үшін айқара ашық. Мәдениет саласының қызметкерлері карантин кезінде мұңаймай, қиялыңды қанаттандыруға шақырады. Ал біздің шығармашылық топ қашықтан түсірілім жасап көрді. Назар аударайық. Карантин кезінде мұражай қызметкерлері онлайн экскурсия өткізуде. Қатысушылар тарапынан қызығушылық та жоғары. Төтенше жағдай кезінде өз экспозицияларын қашықтан Лувр, Эрмитаж, Вена операсы, Британ мұражайы ұсынды. Онлайн Эрмитаждың жұмысын Google арқылы іздеп тауып көруге болады. Ал жергілікті мұражай өз жұмысын 3D форматта ұсынуда. Бүгін біз солтүстік Қазақстан аумағында 11-12 ғасырларда пайда болған қыстауда отырмыз. Қыстау бұл қазақтардың жыл мезгіл ерекшелігіне байланысты белгілі бір жер телімінде орналастыратын қоныстарын қыстау деп атаған. Мұндай 5-6 минуттық шағын бейнероликтер әлеуметтік желілерге жүктелуде. Бүгінге дейін 3 бөлім түсірілген. Бұл жерде экскурсоводтардан бөлек мұражайдың ғылыми қызметкерлері тарихи жәдігерлер жайында баяндауда. Тіпті көрініс те бар. Века. 20-шы ғасырдың басында мұнда арақ шарап зауыты орналасқан. Оның негізін қалаушы біздің өңір көпестерінің бірі Геннадий Францевич Шмурло. Бұл жерде көпестің оның отбасы мен туысқандарының фото суреттері көрсетілген. Бірер күннен кейін мектеп оқушыларының көктемгі демалыс аяқталып, онлайн сабақтар басталады. Сондықтан сол уақытты компьютер алдында отырбақ пайдалы өткізуге болады. Ақмола мұражайының екі филиалында 3D экскурсия дайындадық. Ол ашық аспан астындағы Ботай Бурабай, Бурабай кентінің тарихы мұражайымен біздің облыстық музей. Олар біздің сайтқа бекітілген. Біз онлайн экскурсияларды барлық әлеуметтік желілерде өткіземіз. Мәселен, Инстаграмда тікелей эфир арқылы статистиканы қарайтын болсақ, сайтқа кірушілер саны 2 есеге артқан. Әлеуметтік желідегі онлайн экскурсияларға қатысушылар да көп. COVID-19 адамдардың қалыпты өміріне бірқатар өзгеріс енгізгені рас. Бүгінгі күні әлемнің тең жартысы онлайн өмірге бейімделді. Мұражай қызметкерлері карантин кезеңі ұзартылған жағдайда рухани кемелденудің жаңа жолдарын қарастыратындықтарын жеткізді. Балауса Жақсыбай, Мадина Смағұлова, Алмас Адвақасов, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Көктемгі су тасқынының алдын алу мақсатында облыстағы су айдындары әуеден бақыланды. Су тасқынының қаупі жоғары. Нұра, Есіл, Жабай, Қалқұтан және Шағалалы өзендерінің жағдайы ерекше бақылауға алынған. Әзірге өзен көлдердегі ылғал көлемі қалыпты деңгейде дейді мамандар. Алайда күн жылы әрі жауын-шашынды болғандықтан бүгін ертең оларға тағы соншалықты көлемде су келіп құйылуы мүмкін. Қазіргі таңда Атбасар, Целиноград, Астрахан және Аршалы аудандарында су тасқынынан қорғау жұмыстарына 147 адам, 62 техника және 15 су сорғыш тартылған. Жағдайы күрделенетін болса, бұл жұмыстарға қосымша резервтегі 2410 адам және 1000-нан астам техника жұмылдырылмақшы. Благодаря этому облету мы визуально осмотрели такие регионы, как
Кеше Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин бастап, жергілікті мамандар аймақтың барлық су айдындарына өден бақылап шықтық. Әсіресе Целиноград, Астрахан, Атбасар, Зеренді аудандарына ерекше назар аударылды. Жалпы алғанда өңірде жағдай тұрақты. Өзендердің көпшілігі қазір, бірақ сонымен бірге осы алдағы 1-2 күнде ауа температурасы көтеріледі деп күтілуде. Жабай, Есіл, Калутон өзендеріндегі су деңгейі көтеріледі. Өңірдегі көпірлер мен жол үстіндегі су өткізетін құбырлар тұтас тазартылған. Қазір Атбасар, Целиноград аудандарында қарды сыртқа шығару және дамбыны бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Арнаға келіп түскен ақпараттар легі бүгінге осындай, шағымды жаңалықтармен жүздескенше.